1996 жылы Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен Алматы облысы аумағында Іле Алатауы мемлекеттік ұлттық паркі ұйымдастырылды. Парк Шамалған өзенінен Түрген өзеніне дейін созылып жатыр. Паркте өсімдіктің 1200-ден аса түрі өседі. Оның 36-сы Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген. Омыртқасыздардың 1500, омыртқалы жануарлардың 213 түрі тіршілік етеді. Соның ішінде сүтқоректілердің 47, бауыр мен жорғалаушылардың 8, қосмекенділердің 2, балықтың 8, құстың 148 түрі бар. 1810 жылдың осы күні Варшаваның жанындағы Желязова Воля ауылында ұлы поляк сазгері, виртуоз пианист Фридерик Шопен дүниеге келді. Ол музыкалық ортада өсті және 5 жасында жеңіл пьесаларды сенімді орындай алды. Көп кешікпей ол атақты музыкант Войцех Живныйдың шәкірті атанды. Шопен ұлы музыкалық кемеңгерлердің бірі болып саналады. Өзінің туындыларын тамаша орындаушы, ол шағын музыкалық салондарда фортепиано ойнауды ұнатты және өмірінде көпшілік алдында 30-дан астам концерт берді. Шопеннің туындылары әлі де белгілі пианистердің репертуарларының сәні болуда. 1857 жылы 22 ақпанда физик Герц Генрих Рудольф дүниеге келді. Ол электродинамиканың негізін қалаушылардың бірі. Ақырғы жылдамдықпен таралатын электромагниттік толқынның барын тәжірибе арқылы айқын дәлелдеді. Электр тербелістерінің генераторы мен қабылдағышын құрастырды. Герцтің тәжірибелері қазіргі электродинамиканың қалыптасуында маңызды рөл атқарды. Сымсыз телеграфтың, радио мен теледидардың пайда болуына себепші болды. 1930 жылы Халықаралық электротехникалық комиссия оның құрметіне Си Герц өлшемін енгізді. Дәл осы күні 1968 жылы Кинг Джордждағы Ватерлеу аралында Беллинсгаузен атты кеңестік ресейлік антарктидалық станса құрылды. Атақты орыс теңіз саяхатшысы Фаддей Беллинсгаузеннің құрметіне аталған. Ол белгілі теңіз жүзушісі Михаил Петровичпен бірге Антарктиданы ашты. Беллинсгаузен Антарктиданың ең батысындағы және ең солтүстігіндегі ресейлік станция. Онда жыл сайын аэрометеорологиялық, мұхиттану және геофизикалық бақылаулар, сонымен қатар биологиялық және медициналық зерттеулер жүргізіледі. Станцияда геостационарлық жер серігі арқылы спутниктік канал жұмыс жасайды.